Сәлем, Кермайсан театрының қыздары. Қашықтықтан оқыту сабағымыз ары қарай жалғасын таппақ. Силуэт тақырыбын бүгін басқа бағытта қарастырсақ деген ой туып тұр. Ол үшін бізге төмендегідей құрал жабдықтар қажет болады. Бүгін біз сабағымызды А5 форматында жұмыс жасаймыз. Демек, А4 форматын тек қана 2-ге ғана бөлеміз. Алдыңғы сабақтарда біз А4 форматын 4-ге бөлу арқылы А6 форматында жұмыс жасасақ, ал бүгін А5 форматы. Демек, біздің форматымыз кішкене үлкейеді. Ал тапсырма қиынырақ болады. Міне, А5 форматы. А5 форматына алдыңғы жұмыстағыдай бізге жіп арқылы біз силуэтті бейнені табуға тырыстық, иә? Ал оның алдыңғы өткен тақырыптарда біз түстер гаммасын өткен едік. Түстер гаммасы негізі түстердің бір-біріне жақын туыстығы, олардың жақындығы, бір-бірлерінен айырмашылығын қарастырғанбыз, иә? Енді түстер жалпылама 2-ге бөлінетінін білесіздер. Ол жылы және суық түстер, нейтрал түстер бар әрине оның ішінде. Енді осы суық түстер, ол бізде көкшіл жасылдан бастап фиолетовыйға дейін баратын болса, малиновыйға дейін. Ал ашық жасыл, сарғыш жасыл салатный цвет дейді ғой. Жасылдан былай сары, оранжевый, қызғылт, олардың бәрі жылы түстерге жатады. Бүгінгі сабағымыз бір А5 форматында біз тек қана суық түстерді қолдану арқылы бейне шығарамыз. Екінші келесі таза А5 форматына жылы түстерді ғана қолдану арқылы бейне шығару қажетпіз. Оған сіздер тек қана жіп емес, өздеріңіз қолдарыңызбен де салсаңыздар болады. Еркіндік бар. Ал кетті мұнда. Мен сіздерге тек қана бір түсті ғана көрсетемін қазір. Демек, ол бізде бір бағытты ғана көрсетемін. Мен суық түсті қолданайын. Суық түсті ғана қолданамын. 3 түс алғым келіп тұр. Және кішкентай бір түс алайын. 4 түс. Алдағы сабақтар осы силуэт тақырыбында, бірақ та өте қызық бағытта кете бермек. Мен бүгін гуашты қолданғым келіп тұр. Гуаштың суық түстерін қолданам, ол міне көкшіл жасыл, көк, міне сол түстерді беттерін әдейі ашып жатырмын көрсету үшін. Ой, көк, және жаңбыр жасылды мен тек қана дәлірек жасау үшін, подчеркивать ету үшін қолданамын. Алдыңғыдай түсіндіргенімдей бірінші бояуды жақсылап безіп алайық суға. Суға жақсылап безіп аламыз және жібімізді толыққанды бояп алу керекпіз. Бояуға салып алу керекпіз,
Neydi? Koşul rasıl jibimiz dayın. Onu A5 formatına koyamam. Buna betki tamam. Және қиғашынан жасағым. Қиғашынан жасағансаңыздар, олар қалай түседі? Бір-біріне айқасқан кезде былай түсуі мүмкін. Онда ескеріп, кішкене болашақта бұл жіптер қалай орналасқан болашағында көруге тырысу керек. Алдындағы A6 форматында жіпті біз кішкене 40-30 сантиметр ғана алып жаттық қой. Осы жолы одан да кішкене ұзынырақ аламыз, себебі біздің қолданып отырған форматымыздың өзі үлкен болғандықтан, екесі үлкен. Сондықтан біз кішкене болсын ұзынырақ жіпті аламыз. Екінші жібім кетті, оны кішкене төменірек және мына бетке қарай жіберемін. Көрсеңіздер болады. Былай орналастырдым жіпті. Енді үшінші жіп. Темно-синий. Қою көкті алып отырмын. Міне, қою көктегі жібіміз осылай болды. Оны мен төменірек қоямын. Және ең қысқа жібіміз. Онымен мен мына жасылды қолданып жатырмын. Тек қана суық түстер. Түстер гаммасының өзі үлкен ауқымды тақырып болды. Осыған дейін сіздер онымен таныстыңыздар, көптеген жұмыстар жасадыңыздар. Сондықтан сіздер оны бір сөзбен айтқанда шемішкедей шағып тұрсыздар қазір. Қызық неше түрлі практикалық жұмыстар жасадық онымен. Болды. Дәл бұрынғыдай черновикті аламыз. Үстіне қоямыз. Енді 4 жіпті бірден алып тұрып, 4 жіпті бірден ұстаймыз да, бір уақытта тарту қажетпіз. Жібімізді қоя салайық.
мынандай бейне шықты. Талтайып тұрған адам сияқты. Аяғы, екі қолы, басы. Жоқ, бұны ары қарай көркемдейік, себебі бұл бітпеген жұмыс болып саналады. Қазір бітірейік. Фристайл. Сондай стилға кетті бұл. Фристайл. Сондай жарқын, бәрі көк түс, бәрі суық түстерден құралған жұмыс. Және жасалған жіптеріңіз бар ғой, соны өзін қосып жүрсеңіздер болады жұмыс жасаған кезде. Ол фактура береді жұмысқа. Ну, не істесек болады. Әлде сол жаңағы адамымызды жасап көрейік, е? Адам. Мынандай аяқ киімі болады. 21-ші ғасырдың бейнесі болады онда бізде. Да, керемет. Ешкімге қосқым келіп тұрған жоқ. Өзі әдемі болып тұр. Жоқ, қоспаймын, ешкімге қоспай қояйын. Мен бұл жұмысты осылай қалдырғым келіп тұр. Өйткені жіптер өздері маған керек силуетті шығарды. Міне, бұл суық түстегі жасалған жұмыстың біреуі. Суық түстерді қолдану арқылы жасалған силует шықты. Сіздер дәл осындай жұмыстардан жылы түстен 5 дана, суық түстерді қолдану арқылы 5 дана силует жасап тапсырсаңыздар ризамын. Көп рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Сағындым. Біз біргеміз. Пока.